Осы жылы Қазмұнайгаздың орталық аппаратында қысқартулар болады. Бүгін бұл жайында Қазмұнайгаз компаниясының басқарушы директоры Данияр Берлібаев мұнай және газ министрлігінің алқа мәжілісінде мәлім етті. Оның айтуынша, қысқартулардан үнемделген қаражат компанияның өндірістік қуатын арттыруға жұмсалады. Жадыңызда шығар, жолдаудан кейін үкімет үйінде шұғыл кеңес өткізген мемлекет басшысы ұлттық холдингтер мен мемлекеттік органдардағы қызметкерлердің санын қысқартуды тапсырған болатын. Сондай-ақ, бүгін өткен мұнай және газ министрлігінің алқа мәжілісінде ведомство басшысы Сауат Мыңбаев отандық мұнай өнімдерінің экспортына қойылған шектеу осы жылдың аяғына дейін жалғасатындығын хабарлады. Өткен 2011 жылы жанар жағармай саласында болған тапшылық мәселесіне орай премьер-министр Кәрім Мәсімовтің өкімімен Қазақстанның мұнай өнімдерінің экспортына шектеу қойылған болатын. Бас кезінде бұл шара уақытша болады деп жоспарланған еді. Енді бұл шектеу 2012 жылға толығымен енгізіліп отыр. Осы жиында газ турасында да әңгіме болды. Өткен жылыту маусымында түркмен газын Қытайға жеткізудің арқасында 283 миллион текше метр газ пайдаланыппыз. Соның арқасында Қазақстанның тасымал көрсеткіші 18%-ға өсті деп мәлімдеді министр Мыңбаев. Есесіне биыл бізде өндірілетін мұнай мен газ конденсатының көлемі азаймақ. Оның себебін Сауат Мыңбаев кейбір кәсіпорындардағы өндіріс көлемінің төмендеуімен байланыстырды. Мысалы, өзен мұнай газ көрсеткіші 19%-ға төмендесе, электр желілерінде болған апаттық жағдайға байланысты Теңізшевройл да желтоқсан айында өз өндірісін баяулатқан.